Бүгін ұлттық қауіпсіздік комитеті тұтқындағы генерал Нұрлан Жоламановтың денсаулығына қатысты түсінік берді. Қамаудағы лауазымды тұлғаның қант мөлшері көбейіп, қан қысымы көтеріліп қатты ауырып жатқан болатын. Алайда комитет генералдың денсаулығының күрт төмендеуіне тергеу изоляторындағы жағдайдың қатысы жоқ деп отыр. Яғни Жоламановқа қажетті заттарды кіргізуге далаға шығып серуендеуіне тыйым салынбайды. Сондай-ақ құзырлы орган шекара қызметінің директорына қатысты қылмыстық істің аяқталғанын хабарлады. Демек Жоламанов ісі бойынша сот жаңа жылдан басталуы мүмкін. Айта кетейік, ұйымдасқан қылмыстық топ құрды, үлкен көлемде пара алды деген айыптармен генералдың өзі келіспейді.